Ассалаумағалейкум, алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Бүгін облыстық денсаулық сақтау басқармасында қызылша ауруының алдын алу мақсатында ақхалаттылар бас қосты. Бұқар Жырау аудандық сотының төрағасы Болат Әбдігеровке байланысты қаржы полициясының өтініші қанағаттандырылып, арнайы жауап келді. Қаламыздың жолдары талапқа сай болуы тиіс. Жол жөндеу жұмыстарын жүргізгенде тас жолдың айналасындағы құрылыстар да бірге қамтылу керек. Ауырып емізденгенше ауырмайтын жол ізде. Бүгін облыстық денсаулық сақтау басқармасында қызылша ауруының алдын алу мақсатында кеншілер өңірінің ақхалаттылары бас қосты. Ірі бөртпелерден және улану белгілерімен сипатталатын ауру бүгінгі күні қауіпті саналады. Толығырақ тілші материалында. Қызылша бұл өте жұқпалы аурулардың бірі, әсіресе тамаққа жарымайтын немесе туберкулез ауруына шалдыққан балаларға қауіпті. Ауру адаммен байланысты немесе қасында болғаннан кейін 10 күннен соң суық тию белгілері бойынша басталады. Бұлар қызу, тымау, көздің қабынуы және жөтел. Ауру сәт сайын үдей түседі. Ауыз іші қабынып, ісініп, іш өтуі мүмкін. Екі немесе үш күннен кейін ауыздың шырышты қабығында тұздың жартысындай кішкентай ақтақтар көріне бастайды. Одан кейін екі немесе үш күн өткен соң құлақта және мойында, сосын бетте, жалпы денеге, ең соңында қол мен аяқта бөртпелер пайда болады. Қызылшаның алдын алып немесе дұрыс ем көрсетілмесе, тіпті кейде арты қайғылы оқиғамен аяқталуы ықтимал, дейді ақхалаттылар. Сондықтан да денсаулық сақтау басқармасында өткен семинарды бірінші кезекте дәрігерлерге берер мағлұматы зор болды. Республика көлемінде қызылшаға шалдыққан адамдардың тіркелуі көбейіп тұрғаны бәріне белгілі. Соның ішінде балалар арасында көбінен орын алып жатады. Бүгінде емханаға тіркелгендер саны 75% құрап отыр. Семинарды жасаудағы мақсатымыз да осы, оның алдын алу. Өйткені қызылшаны біз осыдан 10 жыл көлемінде көбейтіп алғанымыз белгілі. Дертке шалдыққандардан сұрайтынымыз өзгелермен қарым-қатынасты азайтып, екі жұма үйде отыруы тиіс. Вирусы өте жоғары. Мысалы, бір подъезде бір адам ауырса, барлығына жұғуы әпте мүмкін. Сондықтан вакцина егуден қашпай, егілуге асығыңыздар. Аурудың инкубациялық кезеңі 9-12 күн, кейде 3 аптаға созылады, дейді мамандар. Қызылшаға 6 айдан 14 жас аралығындағы балалар өте жиі шалдығатын көрінеді. Бұл дерт қарым-қатынас арқылы жұғатындықтан араға 8 жыл салып, аталмыш ауру облысымызға басқа аймақтардың тұрғындарымен келгені мәлім болды. Бүгінде бір Қазыбек би ауданының емханасына 8 нәресте тіркелген. Бұл өте жоғары жұқпалы ауру. Сондықтан бұл жаңа қатынаста болған адамдарды қызылша қарсы екпе жүргізеді. Қазіргі кезде таңда 9 айлық, 10 айлық, 11 айлық балаларда осы қызылшаға жоспар түрде егіп жүргізіп жатыр. Ал қатынаста болған адамда екі екпесі болмаған адамдарды эпид көрсеткіштер бойынша егіп жүргізеді. Айта кетейік, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының таратқан мәліметі бойынша үстіміздегі жылы Европаның 37 елінде 27 мың адам қызылша дертіне шалдығыпты. Ал Ресейде аталмыш ауруға ұшырағандар саны 10,5%-ға өсіп, 2300 науқас тіркелген. Ауру инфекциясы ауа арқылы таратылатындықтан елімізге қауіп те жоқ емес. Сондықтан дәрігерлер арнайы берілген тәртіп бойынша сәбилерге екпе жасау қажет деген кеңес айтады. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашидов, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы Бұқар Жырау аудандық сотының төрағасы Болат Әбдікеров айыптыдан азаматтық істі шешіп беремін деп 100 мың теңге көлемінде пара алып жатқан жерінен 1 шілдеде ұсталған. Аталмыш шараға байланысты Қарағанды облыстық қаржы полициясы Қазақстан Республикасы бас прокурорына қылмыстық істі қозғау бойынша өтініш хат жіберген жайында өткен хабарларымызда айтылған. Қаржы полициясының өтініші қанағаттандырылып, арнайы жауап келді. Әбдікеровтің тағдыры құқық қорғау органдарының шешіміне орай белгілі болмақ. 18 шілдеде Қазақстан Республикасы бас прокуроры қызметтік лауазымын пайдалана отырып алаяқтық жасау фактісі бойынша судьяға қатысты қылмыстық іс қозғады. Ал ағымдағы жылдың соңғы 6 айында Қазыбек би ауданы әкімшілік полиция бөліміне 4000-ға жуық әкімшілік құқық бұзушылық актілері тіркелген. Онда жекеменшік және заңды тұлғалардың мемлекетке қарыздары 14 миллион теңгеге жетіп отыр. Бүгін сот орындаушылары бірнеше органмен бірлесіп айыппұл санын азайту мақсатында рейд өткізді. Толығырақ тілші материалында.
Сот орындаушылары полиция қызметкерлерімен бірлесіп, ең бірінші ваниль кафесіне бас сұқты. Кіру себебі де тегін емес екен. Жеке кәсіпкердің салық төлемегеніне біраз болған ба, әйтеуір қазынаға 400 мың берешек. Қожайыны қарызға белшесіне батса да қызметкерлер оның шетелге кеткенін жеткізді. Негізі аталмыш айыппұлды төлемей ол Қазақстаннан шығуға қақысы жоқтын дейді сот актілер орындау департаментінің мамандары. Сегодня мы присутствуем в кафе «Ваниль», которое здесь работает руководитель КАН Станислав Брониславович, которым по сегодняшний день решение суда оно было не исполнено. Имеется у нас на руках несколько постановлений суда, специализированного межрайонного административного суда, взыскание административного штрафа, а также изъятие конфискованного имущества, которое незаконно было продано. Қожайының жоғына қарамай, үш бірдей орган қызметкерлері «Ваниль» кафесінің мүліктерін тәркіледі. Осыдан соң іске аспай ескірген, көлігіне 95 мың салық төлемей келген азаматқа тағы да қатаң жаза қолданды. Сот орындаушыларының бірнеше ескертпелерін тыңдамай келген тұрғын темір тұлпарын анықтайтын нөмерінен қағылды. Бағанағында өздеріңіз көріп тұрсыздар, қазіргі учаске полиция инспекторлары жұмыс істеуі өте қиын. Себебі кез келген мекенжайда күндіз болсын, мейлі түнде болсын, тұрғындарымыз, құқық бұзушылар қатарды айта кетейін, есікті ашпайды, ашқандары жаңағы құқық бұзушылыққа жауапкершілікке тартылған мойындамайды, оны дәлелде деп айтады. Әрине, дәлел жағы өте оңай, себебі жаңағы әрбір құқық бұзушыға белгілі бір хаттама толтырылады. Қазынаға тиісті айыппұлдар қайтарылмайынша мемлекеттік мекемелер рейд өткізулерін тоқтатпаймыз дейді. Айтуларынша мемлекет пайдасына сома өндіру іс-шарасы борышкерлердің берешегін азайтуға зор ықпал тигізеді. Гүлназия Мирханқызы, Нұрсұлтан Исаев, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Нұр Отан партиясының облыстық филиалы ғимаратында жастар саясаты мәселесі жөніндегі басқармасы құзырлы органдармен бірлесе дайындаған аймақ жастарының төлқұжатын таныстыру рәсімін ұйымдастырды. Жиында әлеуметтік салаға, оның ішінде демография, білім, денсаулық сақтау, жұмыспен қамту бағыттары бойынша атқарылған істер талқыланып, жалпы көрсеткіш айқындалды. Еліміздің географиялық орталығы болып саналатын Қарағанды облысында жастардың үлесі 150 мыңнан асып, жалпы халықтың 26% құрап отыр. Әрбір төртінші аймақ тұрғыны жас азамат болып табылатын өңірімізде жастар мәселесін шешуде ауқымды істер атқарылуда. Қалада жастар санының өсу үрдісі 75% құраса, ауылда 25% құрап отыр. Қалалық көрсеткіштің басымдығы жастардың жұмыспен білім іздеп келумен байланысты дейді арнайы мамандар. Статистикалық мәліметте жалпы халықтың табиғи өсімі 13%-ға артқанын көрсетуде. Бүгінгі таңда бұл паспорттың бізге беретін пайдасы, қазіргі таңда біз қанша жастарымыз айырылысып жатыр, қанша жастарымыз жұмыс жүр, қанша жастарымыз оқуға түсті, осының бәрін анықтап, өзімізге кейінгі жұмыс істеуге, яғни
білім басқармасы, спорт басқармасының бірлесіп жұмыс істеу үшін арнайы осында төлқұжат дайындадық. Бұл бір күндік жұмыс емес, біздің басқарма құрылған 2 жыл болды. Бұл қыруар жұмыс, сондықтан да осы 2 жылдың ішінде біз алғашқы рет Қарағанды облысында Қарағанды облыс жастардың төлқұжатын дайындап шығардық. Ағымдағы жылы жетім балалар қатарындағы 47 жас баспанаға ие болды. Оның ішінде жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 37 отбасы және мемлекеттік қордан 10 адам жеке пәтерге қол жеткізген. Сонымен қатар облысымызда 504 мектепке дейінгі мекемелер қызмет етіп, 87% бүлдіршінге мектеп алды дайырлыққа баруға мүмкіндік жасалуда. Ал жастардың 30% жоғары оқу орындары мен колледж студенттерінен құралғандардың саны 98 мыңға жетіп отыр. 2013 жылы жұмыспен қамту органдарына 18 мың жастар келсе, олардың 15 мыңнан астамы, яғни 84% жұмыспен қамтылған. Әрбір жоғары оқу орны өз түлектерін жұмыспен қамту басты міндет, дейді Мирас Құттыбай. Қарағанды облысында мысалы биылдың өзінде 5560 адам оқу бітірсе жоғары оқу орнында, бізде 10 жоғары оқу орны бар. Соның қазіргі таңда тек қана 60% ғана жұмыспен қамтылған. Қалған 40% қазір не істейді? Осы бойынша қазіргі таңда 2014 жыл жастар саясат басқармасы жастар жұмыспен қамту жолы деп жарияладық. Және де осы жұмыс орны жәрмеңкесін өткізіп жатырмыз. Базарларда шығып жастармен кездесіп жатырмыз. Әрине, бүгінгі таңда жастар арасында өзекті мәселе, ең басты мәселе осы жұмыспен қамту және тұрғын үй мәселесі. Аталмыш басқарманың бастамасымен jasmaman.kz электрондық еңбек биржасы жұмыс жасауда. Осы арқылы жастар бос жұмыс орындарымен танысып, өздері туралы ақпаратты жіберуге мүмкіндік бар. Алғаш рет өткізіліп отырған облыстық жастар төлқұжатымен таныстыру рәсімі ендігі кезекте барлық атқарылған істерге толықтай дәлел болмақ. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың жолдары талапқа сай болуы тиіс. Әкімшіліктің тапсырмасы бойынша жол жөндеу жұмыстарын жүргізгенде тас жолдың айналасындағы құрылыстар да бірге қамтылу керек. Осындай ескертулерден кейін мердігер компаниялар өз күштерімен Әбдіров, Ерубаев, Сейфуллин көшелеріндегі жол жиегіне көлік тұрағын салып бермек. Келешекте барлық жолдың айналасында аталмыш шара жалғасын таппақ. Игі бастаманы атқаруда әкімшілік оңтайлы жолдарын қарастырады. Мердігерлер бұл қайтарымсыз тартуды шаһардың 80 жылдығына сыйлап отыр. Бұрындары жерді жалға алған мекемелерге көлік тұрақтарын салу міндеттелетін және оны барлық кәсіпкерлер орындай бермейтін. Енді жағымды жаңалық баршаға ортақ тиімділігін көрсетуде. Облыс және қала әкімшілігінің тапсырмасы бойынша салынған жолдар бәріне тиімді болуға жет. Мердігерлер де бұл ұсынысты қабылдап, көлік тұрақтарын өздері салып беруді қолға алуда. Келесі жылдан бастап жол құрылыстары кешенді жүргізіледі. Бағдаршам, жүргіншілер соқпағы, коммуналдық желілер бәрі қамтылатын болады. 1-ші Қарағанды телеарнасының тілшілері арнайы дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.